Бүгін облыс әкімі халықаралық республикалық олимпиадалар мен ғылыми жоба жарыстарының жеңімпаз оқушыларымен кездесті. Білім мен ғылым бәйгесінен үздік атанған жас дарындар аймақ басшысын жаңа жобалармен таныстырды. Ал үздік шәкірттерді тәрбиелеген ұстаздар да назардан тыс қалмады. Білім саласының дамуына үлес қосқан мұғалімдер Нұржан Нұржігітовтің қолынан арнайы марапат алды. Кездесу жайлы әріптесім Жомарт Есқара жалғастырсын. Бұл оқушылар сансалаға арналған тың технологияларды ойлап тапқан. Баласағын орталық концерт залының бірінші қабатында ең алдымен жас өрендер әкімді қарсы алып, өз жобаларын таныстырды. Мен осы аппарат, бұл ең бірінші шығарған аппарат, яғни бұндай аппарат әлі жоқ. Мен кеме үлгілеу саласына үйірмесіне қатысып, бірнеше жоба проекттерімді істедім. Сол проект жобаларының ішіне Хавиндинс 4 деген кеме жатады. Бұл кемемен мен осы жылы республикалық жарыста үшінші орын алғам. Бұл кеме толықтай корпусы поливинил хлорид деген материалынан істелінген, үші толықтай аппараттар енгізілген, қазіргі тұрған гидранты да айналады, су шашады, және де моторы жүреді, рулі айналады. Кездесу әрмен қарай ашық сұхбатқа ұласты. Сөз алған облыс әкімі Жамбыл облысының білім саласындағы жетістіктеріне тоқталып, оқушылардың сұрақтарына жауап берді. Еліміздің экономикалық, әлеуметтік, мәдени дамуын біз көтеріміз керек. Сондықтан әр ұрпаққа қойылып жатқан талап күшейеді. Сіздердің мынау өзіміздің бірінші әрине мынау білімге берілгендеріңіздің соған өте бір үлкен бір сезім алып отырмын. Сондықтан сіздерге тек қана табыс тілеймін. Ұстазы жақсының ұстамы жақсы демекші, үздік шәкірттерді шыңдаған мұғалімдерге облыс әкімі алғыс хаттары мен гүл шоқтарын табыс етті. Бүгін бізде Жамбыл облысының әкімінің құрмет грамотасын алып отырмыз. Біздің шәкірттер үлкен жетістікке жетіп отыр. Осы жылы оқушыларымыз, шәкірттеріміз әрдайым өстіп, үлкен жетістерге жете берсін. Біздің еңбегімізді ақтай берсе, біз әрдайым қуаныштымыз. Айта кету қажет, 2022-2023 оқу жылдарында республикалық ғылыми жобалар байқауына облысымыздың 59 оқушысы қатысып, оның ішінде 35-і алтын, күміс, қола медаль жеңіп алды. Мұнымен қоса 23 оқушы жоғарғы оқу орындарына оқу гранттарына ие болды. Ал облыстық пәндер олимпиадасы бойынша облыс құрамасы 14-ші рет жүзден жүйрігі атанып отыр. Жомарт Есқара, Руслан Сандыбай, Айқын Ақпарат, Тараз.